Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметті студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Екі жастағы өзінің баласын соққыға жығып, қылқындырып өлтірген Теміртау қаласының тұрғыны 20 жылға сотталды. Еске сала кетейік, жан түршігерлік оқиға 27 шілде күні болған еді. Жасыл ел еңбек және құрылыс жасақтары 13-ші еңбек маусымын аяқтады. Биыл облысымыз бойынша 1500-ға жуық жас аталмыш ұйымның қатарында жұмыс жасап табыс тапқан. Екі жастағы өзінің баласын соққыға жығып, қылқындырып өлтірген Теміртау қаласының тұрғыны 20 жылға сотталды. Еске сала кетейік, жан түршігерлік оқиға 27 шілде күні болған еді. Қылмыстық істі қараған ауданаралық мамандандырылған сота қылмыскерге қатан жаза тағайындады. Өзінің екі жасар қызын әуелі соққыға жығып, артынша тұншықтырып өлтірген безбүйрек әкеге қатысты үкім шықты. Қатаң түрде жазалау мекемесіне 20 жылға аттанған қылмыскер кінәсін мойындаған, ол өзінің мұндай әрекетке барғанын ішімдіктің салдары деп түсіндірген көрінеді. Аталған іс бойынша кінәлі деп табылған азамат Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің адам өлтіру фактісі бойынша айыпталды. Қылмыскер алғашқы 5 жылын қатаң түрде қадағаланатын түзеу мекемесінде өткізеді. 31 қазаны күні біздің сотпен Камнев Мырзаға қатысты қылмыстық іс қаралып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 99 бабының 2 бөлігінің 3-ші 14-ші тармақтары бойынша, яғни ол кінәлі адамға көрінеу дәрменсіз күйдегі және көрінеу кәмелет жасқа толмаған тұлғаны құққа қарсы қасақана өлтіру бабы бойынша іс қаралып, Камнев Мырзаға қатысты үкім шығарылды. Осы ағымдағы жылдың шілде айында өз үйінде бола тұра өзінің кәмелет жасқа толмаған, яғни жас өспірім қызын, 2 жастағы қызын тыңдамаған үшін ұрып, соққыға жығып, түбінде қылқындырып, нәтижесінде аталған қыз қаза тапқан. Ауыл шаруашылық министрінің орынбасары Қайрат Айтуғанов Қарағандыға келіп сала мамандармен жиын өткізді. Ақпан айында 5 жылға ауыл шаруашылығын кешенді дамыту бойынша бағдарлама қабылданған. Вице-министр облысының сала басшылары мен мамандарына аталмыш бағдарламаны жүзеге асыру тетіктерін түсіндірді. Жақындаған ауыл шаруашылық министрі Асқар Мырзахметовті президент қабылдап, 5 жылдық жаңа бағдарламаны жүзеге асыруға тапсырма берген. Ауыл шаруашылық кешенін дамыту бойынша 10 карта әзірленді, 3 карта дайындалуда. Онда шаруашылық өнімдерін өңдеу, агрохимия, мемлекеттік қолдау шараларын жетілдіру сияқты кешенді жұмыстар жалғаспақ. Бүгінде ескірген техникалар мол өнім алуға кедергі келтіреді. Сондықтан ауыл шаруашылық машиналарын өзімізде жасап, шаруашылықтарды жаңғырту керек. 65% міне комбайн болсын, трактор болсын, олар 17 жылдан асып кетті. Ол енді техника деген жоқ айтты, бірақ сөз. Оны қазір бізге өзі карта арқылы, осылай бізде қазір отандық осындай заводтар, осы трактор шығаратын, комбайн шығаратындарға олар қандай көмек көрсетіп отырмыз. Қазір міне Көкшетауда жаңадан шығарып отыр комбайн болсын, вектор деген, Қостанай бар, Петропавл бар. Тағы міне осындай көп нелер, соқа болсын, коллекторатор болсын, оны негізді елімізде шығару керек. Солар шығуға қандай үкімет арқылы көмек көрсетеміз. Кредит болсын, несие болсын, субсидия болсын, соның бәрін біз осылай бүгін талқылаймыз. Вице-министрдің пікірінше, биыл ауыл шаруашылық өнімдері үшін табысты жыл болды. Өндіріс көлемі 2%-ға жуық өсті. 22 миллион тоннаға жуық астық бастырылды. Енді шаруашылықтарды ірілендіріп, тауар өндіретін өндіріске айналдыру қажет. Бүгінде елімізде 745 кооператив құрылған. Сондай-ақ бұл саладағы ең маңызды мәселенің бірі сауда-логистикалық инфрақұрылым жасақтау және экспортты арттыру жұмыстары жанданбақ. Экспортқа қандай дақылдар шығады, қандай өнім шығады, соны айтып отырмыз. Қазір көп келім шарт бар бізде. Қытай болсын, Иран болсын, Россия болсын, міне Еуропаға шығарып атқан. Соны қалай өндіреміз, қандай аймақтарда қандай осындай жоспар бар, қандай үкімет көмек көрсету керек. Сонымен қатар бұрыннан жұмыс атқарып келе жатқан ауыл шаруашылық зауыт фабрикаларда ескі технологиямен жұмыс атқарады және 60% бос тұр. Енді белгіленген карта аясында 79 жаңа зауыт салып, 80 зауытты қайта жаңғырту қажет. Отырысқа жиналғандар министрлік өкілімен өсімдік тұқымын асылдандыру, машина жасау, мал шаруашылығы, мемлекет тарапынан қолдау мәселелері бойынша пікір алмасты. Жаңабек Наров, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал мемлекеттік техникалық университетінде студенттерге латын әліпбиіне көшу жайында түсіндіру жұмыстары ұйымдастырылды. Онда университет ұстаздары латын графикасының маңыздылығы және жаңа әліпбиді енгізу барысын баяндап берді.
Ертұрсын Айтанов, Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 4-ші курс студенті. Ертұрсынның айтуынша, әлемдегі іргелі мемлекеттердің көпшілігі латын әліпбиін қолданады. Кириллицада кейбір тіл заңдылықтары бұзылған, ал латиницаға көшкенде қазақ тілінің бар ерекшеліктері ескерілетіндей жасалу қажет. Технология дамыған заманда жаңа жүйеге көшу аса қиындық туғызбайды. Латын әрпіне көшу біздің қазақ мемлекетінің алға қарай жылжуына үлкен себебін қоспап, яғни осы қазақ тіліндегі тілдердің дыбыстардың нақты анық шығуына осы латын әрпі көмектеспек. Елбасы латын әліпбиіне көшуге жарлыққа қол қойды. Латын графикасы бүгін қабылданып, ертең жүзеге аспайды. Жаңа әліпбидің әр әрпі халықтың көңілінен шығу қажет. Әліпби біздің тағдырымыз. Ертеңгі тарих, әдебиет, оқулықтар жаңа таңбамен жазылады. Ол әліпби тілімізге, тіліміз күнделікте қолданыстағы сөзіміз, тағдырымызға айналады. Сондықтан болашақ әліпбиімізді жетере төлшеп барып, жүзеге асыру қажет. Жақсы әріппен жасалса, мен ойлаймын, ешқандай әгі қиындық та туғызбайды, ол одан қалды тездері да оны меңгеруге де болады деп ойлаймын. Әрбір істің өзінің қиындықтары болады, сондықтан мен ойлаймын, бұл жай бір қиындықтар оны меңгеруге болады деп ойлаймын. Ол ешқандай қиындық туғызбайды, өйткені негізі біз әрбір тілді оқыған кезде бір қиындықтар туындайды ғой. Сол сияқты бір бөгеттер болады, ол мен ойлаймын, ешқандай ел арасында наразылық туғызбау керек. Бүгінде латын графикасының көшу барысы ел ішінде жаппай талқылануда. Жиын барысында айтылғандай, болашаққа қажетті тіл заңдылықтар мен техникалық талаптарға сай сапалы әліпбидің жасалуын халықта күтіп отыр. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал жасыл еңбек және құрылыс жасақтары 13-ші еңбек маусымын аяқтады. Салтанатты түрде жабылу рәсімі Достық үйінде өтті. Биыл облысымыз бойынша 1500-ға жуық жас аталмыш ұйымның қатарында жұмыс жасап табыс тапқан. Әдеттегідей қорытынды жиында үздік топтар мен көзге түскен көшбасшылар марапатталды. Жеңімпаздар мен қатысушылар бағалы сыйлықтар және марапаттау қағаздарына ие болды. Жасыл ел маусымының үздік қызметкерлері 10 номинация бойынша анықталды. Көзге түсіп, үздік атанғандардың қатарында Қарағанды мемлекеттік экономикалық университетінің студенті Айгерім Бағдан қызда бар. Студент жоба аясында биылғы жылы бірінші рет жұмыс істегендігін айтады. Еңбек жолының алғашқы баспалдығынан жақсы әсер алған. Сол себепті де келер жылы да жасыл ел жасағының сапында қызмет етуді жоспарлап отыр. Айгерім салтанатты жиынның үздік жасақ командирі атанды. Жұмыс барысында өте қызықты сәттер болды, яғни жастар жұмыс істегеннен кейін жастар, яғни мектеп жасындағы балаларды және біздерді, студенттер және де 29 жасқа дейінгі жастар бәрін еңбекке баулайды бұл жұмыс. Және де сол мектеп кезден бастап бүкіл барлық жаңағы еңбек жағынан болсын, және де өз қаламызды жаңағы өзімізден бастаймыз ғой, таза ұстауды, содан таза ұстауды үйренеміз. Биылғы жылы жасыл ел жасағы мен студенттік құрылыс топтарында 1500-ге жуық жас қызмет етті. Олар қаламызды көркейтуге, абаттандыруға бағытталған жұмыстарға атсалысты. Мәселен, гүл суару, саябақтарды, аулаларды, аудандарды көгалдандыру мен тазарту жұмыстарын атқарды. Ағымдағы жылы жасалған жұмыстың жалпы көлемі 663 гектар жерді құрайды. 3000-ға жуық ағаш отырғызылып, қоршаған ортаны қорғау мақсатында 20 іс-шара жүргізілген. Бұл бағдарламаның әр қатысушысына ай сайын жалақы тағайындалып, жас ерекшелігіне қарай жұмыс көлемі де белгіленді. Дегенмен де маусым барысында түрлі мәселелер туындап отыр, дейді қоғамдық бірлестік төрағасы Нұргелді Омарханов. Жастар жазғы уақытта осы күнделікті таңертеңгі уақыттан кешке дейін жұмыс істеп, өзендерді тазалады, саябақтарда аулаларды қоқыстардан салып сонда жұмыстар атқарды. Жалпы біз енді биыл Қарағанды облысының барлық қала мен аудандарында жасыл ел еңбек жастары, студент құрылыс жасақтары болды. Бұл мәселе енді күнделікті жалақының көлемін көбейту, сарбаздардың санын көбейту, жұмыс көлемін арттыру, ағаштарды көп өткізу, көп акциялар ұйымдастыру, жастардың жұмыстан бос уақытын тиімді өткізу сияқты мәселелер. Жасыл ел бағдарламасының басты мақсаты жастарды жұмыспен қамтып, еліміздің көркеюі мен дамуына атсалысуға шақыру. Еске сала кетсек, 2005 жылы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен жастарды еңбекпен қамтамасыз етуге арналған бағдарлама ұсынылған болатын. Соның нәтижесі бүгінгі таңда белгілі бір маман иесі атанып, үлгермеген студенттер мен мектеп оқушылары жұмыс істеп, бос уақыттарын тиімді әрі пайдалы іске арнауда. Аяжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Қазақстан Республикасының жоғарғы соты медиация институтын дамыту бойынша жаңа пилоттық жоба енгізген болатын. Бағдарламаны әрі қарай дамыту мақсатында Қарағанды облысы әкімі аппаратын қоғамдық келісім бастамасымен Ақтоғай ауданында медиация дау-дамайларды шешудің оңтайлы тәсілі тақырыбында оқу семинары өтті. Кездесу барысында аудан мен аудандық округтердің әкімдері сондай-ақ енді ғана жұмысын бастап келе жатқан аймақтың тәжірибелі медиаторлары өз мүмкіндіктерімен бөлісіп, жұмысты әрі қарай өзгертудің алғы шарттарын сөз етті. Қазіргі күні медиация тәсілімен қаралатын істер санаты көбейген. Атап айтқанда, баланың мүдделеріне қатысты жанжалдар, еңбек даулары, мұрагерлік мәселесі, некені бұзу, мүлікті бөлу, қарыз өндіру және сақтандыру жайттары бойынша істердің соңы екі жақтың ортақ мәмілеге келуімен тәмамдалып жатыр. Аталмыш семинарда тек медиацияның қалыптасуының теориялық аспектілеріне ғана назар аударылған жоқ. Сондай-ақ, дауды ыңғайлы шешудің және араздасқан тараптарды бітімге шілікке келтірудің әдіс тәсілдері көрсетілді. Қазақстан халқы ассамблеясының негізгі бағыттарының бірі бүгінгі таңда медиация институтын дамыту болып отыр. Енді осы уақытта мен сіздерге медиация туралы жалпы медиация дегеніміз не? Медиация деген бұл бітімгершілікке әкелуші, яғни тараптардың келісімімен ортақ бір мәмілеге әкелу. Ал Қарағанды облысы әкімі аппаратының қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің жанынан құрылған медиация бөлімі 2017 жылдың сәуір айынан бастап жұмыс жасайды. Оқу семинарынан кейін Қарағанды облысы әкімі аппаратының қоғамдық келісім бастамасымен Ақтоғай аудандық сотында медиация мәселелері бойынша дөңгелек үстел ұйымдастырды. Бүгінгі таңда Қарағанды облысы бойынша 322 қоғамдық медиатор тіркелген. Бір өкініштісі, қоғам дау-дамайларды шешу тұрғысынан медиаторлар көмегіне жүгіне бермейді екен. Отырыс барысында аудан сотының төрағасы Мержан Қасымбеков басты мәселені назарға алды. Ол әкімдіктер жанынан медиация кабинеттерін құру басты мақсаты соттардан шалғай орналасқан халықтың әлеуметтік қорғалмаған топтарын қолдау, оның ішінде сот және жол шығындарын үнемдеу болып табылатындығына тоқталды. Бүгінгі ауданда өткен семинарға ауыл әкімдері, кәсіби медиаторлар бәрі қатысты, олардың қатысқаны дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ауылдық әкімдер өздерінің ауылдарына барғаннан кейін өздерінің ауылдарындағы кәсіби емес медиаторлармен халықты жинап, осы медиация заңын түсіндіріп, медиация кабинетін ашып, алдағы уақытта осындай дау-дамайларды сол өздерінің орталарында шешсе дұрыс болар деп ойлар едім. Кездесу қорытындысы бойынша қатысушылар аталған пилоттық жобаны қолдап, оны жүзеге асыруға және халық арасында насихаттауға белсенді түрде атсалысатындарын жеткізді. Сондай-ақ, семинарға қатысушыларға сертификаттар табысталды. Айжарқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінге арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-56-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей, жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.